Арықбаев то Дамир Бейсенбаев. 44-ші мектеп. Иә? Класстас. Тамам. Ей, 9-да бірге оқып едік қой, есіңде ма? Артында отырып танып тұрған жоқпын, ренжіме, ренжіме. Е, Бейсенбаев, мен ғой Арықбаев Толықбай. Ей, танымадым деп тұрмын ғой саған. Онда 76 мың штраф, жаңа пешеход не пропустил. Арықбаев, класстас, таныдым, енді таныдым ғой сен. Сен көйлек мен ақ жейдемен, есімде кештер билеген. Кеше не істедің? Отырыста болдым. Кімдермен отырдың? Қыздармен. Іштің ғой, ә? Ішпеймін ғой мен. Іштің сен. Ей, ішпеймін мен. Үфті ішкен. Үф. Қалай шөлдемейсің? Қалай тамақ ішкен кезде су ішетін жазың? Ей, енді ішкен жоқпын ештеңе. Кола іштің ба? Кола іштім, кәдімгі кола ма? Иә. Іштім оны. Іштің ғой кола. Іштім. Алқаш екенсің ғой. Ей, кәдімгі. Қандай бақыт сені сүю. Очень вкусно получилось. Все покушали, наелись. Все вкусно Ой, было? очень вкусно. Дәмді болыпты. Қой бар, новости қарайын. Жақсы. Барыңдар онда. Рахмет большое. Мен өзім сериалымды көріп, тамағымды жеп алайын. Мам, тағы манты бар ма? Конечно, балам, кел отыр. О, рахмет, мам. Сіз іштіңіз ба? Иә, мен өзім жеп алғам, жеп алғам, не переживай. Кушай, кушай. Не істейсің, бауырым? Братан, ар мен намыс іздеп жүрмін, бар ма? Е, бұл жақтан таппайсың ау, ана жақтан іздеп көрсеші. Братан, ақшасын берем. Е, алдында ақша керек болып, арды да намысты да сатып жібердік. Менде жоқ ар. Рахмет. Ей, бауырым, не іздеп жүрсің? Ассалаумағалейкум, братан. Алейкум ассалам. Братан, ар мен намыс іздеп жүрмін. Ақшасын берем, бар ма? Ар мен намыс өткені ақша мен алтын керек болып бәрін сатып жібергем. Ар мен намыс жоқ менде. Ассалаумағалейкум, братан. Братан, ар мен намыс іздеп жүрмін. Бар ма, ақшасын берем. Ей, ар мен намыс жоқ қой. Қайдағы ар намыс? Жарайды, братан, рахмет. Табамын. Ассалаумағалейкум, братан. Уағалейкум ассалам. Братан, ар мен намыс іздеп жүрмін. Біраз күн болды. Сізде бар ма? Не қыласың ол ар намысты, бауырым? Братан, елімізде жігіттердің бәрі шаш бояп сырға тағып, қыздардың бәрі тыржалаң шешініп. Тыңда, бауырым. Ар намысты даладан іздеме. Сен мынау жүрегіңнен ізде ар намысты. Алланың үйі мешіттен ізде, бауырым, ар намысты. Сен Алланың үйінен табасың, өзің жүрегіңнен табасың. Ар намыс далада жоқ, есіңде. Рахмет. Рахмет, аға.